Бірақ сен красавица жүрек жіберсең, мен қалай. Жігер Ердосович, не айтасыз, қалайсыз? Мама, сәлем. Қалайсыз? Красавица жүрек деп прям өйтіп жазбаған шығармын, бірақ та Ертең алып кетесіз ба мені? Оның барлығы сенің алдында қашан Не дейді? Жөндеп сөйлеші, не дейсің? Құлағыңыз айтамын. Құлағыма айтпа, мына мен сені түсіріп жатырмын. Бәрі уақыттың еншісінде, бәрін уақыт көрсетеді және Мама, уақыт көрсетіп қашан келеді? Ертең ба, және де бүгін мына ба? Назым айтып жатыр, Ойбай, оның бүгін ба? Сағындың ба, не? Иә. Ал билеші, сағынсаң, ал. Қорқу керек деп ойлаймын. На востоке, на востоке де. Ал айт. Және де мында ол баяғыда болған нәрсе деп жатыр, иә, мында Тимур. Красавица деген сөздердің бәрі баяғыда болған дейді, ал біздің Ей, таныстың әкеңе сәлем айтпайсың ба? Болмады. Егер баяғыда болса, значит, ол менің Әкеңе не таныстырып дейсің? жүрген кезде Әкем, жазып сәлем, жазған мен деген сөз. қашан барып тақтайсың алып? А? Ертең алып кетесіз ба мені? Неменеге алып кетесің сен? Жер батпақ, үйің, төңірегің бәрі батпақ, қаяққа барасың? Ертең алып кетесіз ба, не? Біз барамыз, иә, қонаққа. Қонаққа барайық па? А? Қонаққа барамыз. Жерім бәрі батпақ кетті ғой, бармаймыз деді. Иә, бармаймыз, жер батпақ, жер жылиды, құрғақ болады, сонда барамыз, аха? Давай, пока, пока де. Бол. Пока. Сен не істеп жатсың? А, мынау не, мынау не? Апа, ата келген. Мынау не, не, айтшы. Біз барған жерге қол салатын жер. А, қол салатын. Астана ма? Иә. Бәйтерек па? Иә. Қолыңа ұстасайшы енді, көрсетсеші. Мамаңа көрсетсеші, қолыңа ұста да көрсет. Бір айтсаң, уже қояды, екі айтсаң, Е, қояды деп сөйтіп ше. ұстадық па? Өзім Күшті ойыншық екен, иә. Дәл олай мен жаймен де айтып көрген болатынмын. Бабин бүйтіп. Көп ойыншық әкеліпті ғой атаң. Бүйтіп аламын. Мынау күшті екен, мотоцикл. Мотоцикл ол. Атам келген. Ағыстың жасалған. Қылышың бар екен, иә? Жоқ, енді Қылышым сынып қалған. Сынып қалды ма? Иә, мынандай. Е, көкек бар екен, торғайлар. Апа. А, О, ұшатын торғай. Торғай ма? А, мен көкек. Ұшатын торғай ұшатын. А, Бұлар қозғалмай, тынбайды. Болды, мен ана қалауын көріп жатырмын. Пока, пока. Пока, пока. Қатысы жоқ, сосын мен айтып жатыр ғой, мына жақта жұмсақ кетті. Пока, пока, мен жыламайтын баламын, мен дәу баламын де. Алдында да отырып Тимурға батырып айтқан болғанды ғой мен. Қаяққа тұрасың? Ол мені Е, бойыңды өлшеп қана, сызып қой, аха. қандай ісіме Қайсысы, бері қарашы. Оған повод берді деп жатсың, мен соны түсінбей жатырмын. Қандай Е, ісіне күшті болғанда, болды. бірінші Үлкейіпсің. видеодан кейін мен негізі Назымға жазбаған тұғынмын.